Құрметті тыңдармандар, қазақ халқында жеті қарақшы адасқандарға жол көрсетіп, бағыт-бағдар қызметін атқарған болатын. Дәл осы секілді біздің де 8 қарақшы саған бағыт-бағдар беріп, белгілі бір мәселелерде көмектеседі деген сенімдеміз. Және бүгінгі біздің қонағымыз Санжар мырза. Санжар мырза, өзіңізді қысқаша ғана таныстырып кетсеңіз. Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Санжар. Мен бірінші курс студентімін, химия биология мамандығында оқимын. Сол және де осы Парасат дебат клубының мүшесі болып табыламын. Біз бүгін кішігірім осындай тақырыпты талқыласақ, нет деген жастар бар бізде қазіргі таңда. Сол жайында талқылайық. Талқыламас бұрын саған бірнеше сұрақ. Бірінші, нет жастары туралы естідің ба? Естісең, қай жерде естідің? Егер де естімесең, немесе білмесең, сол жайында тоже айтып кетсең. Негізі нет жастар туралы вообще білмеген жоқпын. Оның себебін білмеймін. Негізі жалпы нет жастар туралы бір жерде естіп жатырмын. Мүмкін ол менің сондай жастармен қызықпауымда, яғни қазіргі таңда тек қана бізге көбінесе қатысты, яғни өзіммен бірге қандай бір қатынаста болатын жастармен ғана араласу деген сияқты. Сондықтан нет жастар деген бізге алыстау болып келеді деп санаймын. Жалпы тыңдармандарға, нет жастары деген ол Ұлыбританияда пайда болған негізгі қозғалыстың бірі. Бұл нет жастары ешқандай жұмыс жасауға, немесе білім алуға, тіпті білмеймін, жаңа бір скиллдарды алуға ұмтылмайтын, немесе ниеті жоқ топты айтамыз. Мысалы ретінде бірнеше топтарды қарастырып өтейік, біз бүгін. Именно біздің Қазақстан мемлекетінде 7 санат бар екен, осы нет тобындағы жастардың. Соның әрқайсына жеке-жеке тоқталсақ. Бірінші санат ол бізде жаңа айтып кеткен білім беру жағынан. Ешқандай тәжірибелік дағдыларды қаламайды, немесе ешқандай оқуды, жұмыс істеуді жалғастырғысы келмейді. Енді сұрақ, адамдар неге осындай мотивті болады ештеңе жасамауға, сенің ойынша? Және біздің қоғамда осындай жастардың үлесі қаншалықты көбейіп жатыр, және олар мемлекетке қандай әсер етеді? Айтып жатқаныңыздай, ол жаңағы Еуропа елдерінде, яғни Британияда көп таралған, сол жерден шыққан деп жатсыз. Және де осындай жастардың сол жақта көп болуы, және сол жақтан тарылуы менің ойымша мүмкін нәрсе, және де ықтималы көп нәрсе деп санаймын. Өйткені оларда барлығы бар, көп деген нәрсе мүмкіндіктер бар. Яғни қай жерде, яғни условия дейді ғой, жағдай жақсырақ болған сайын адамдар соны комфортта ұстай береді, және де басқа нәрсе қалай бермейді. Және де осы орада олардың жаңағы жалқаулығы, немесе көптеген нәрселерден қызықпауы нәрселерге, және де, так скажем, деградацияға ұшырауы да ол әбден мүмкін. В тренде болу деген түсініктер бар, еліктеушілік деген түсініктер бар. Адамдар әрқашанда қалайды, менде де осы нәрселер болғанын, білмеймін, тағы сол секілді. Ал қазіргі жастар, жаңа айтып кеткен еріншек, немесе осы нәрсе жасағысы келмейді. Осының бірнеше себептерін көрсетеді. Мысалы, ақпараттар бірінші себептеріне отбасындағы жағдайды көрсетеді. Егер де күнкөрісі төмен болатын болса, мектеп түлегі мектепті немесе оқуды таңдамайды. Ол көбінесе жұмыс жасауды, немесе білмеймін, басқа варианттарды қарастырады екен. Сен осы ситуацияға көз қарасың немесе? Бұл жағдайға енді көз қарасым, былай қарасам, негізі жалпылама 50-50 болуы мүмкін. Өйткені әрбір адамның өз таңдауы бар деген сияқты. Мен ойымша жаңағы ең басты мәселе бұл жаңа жастардың дұрыс, яғни дамуға талпынысы жоқ болуы, және де ары қарай тіпті неге жоғары оқудар оқып, және де дұрыс мамандықта үлкен зарплата болатын жұмысқа түсу деген нәрселерден бармауы, ол яғни оңай ақша табу жолдарын іздеу. Яғни бұл жаңағы бір күндік, немесе 2 күндік, тіпті там ең оңай, яғни деген жұмыстарды іздеу, және сол арқылы тез ақша табу. Бұл орада біз көреміз, яғни егер сізде тіпті iPhone болмай жағдайда, ал сіздің группаластарыңызда, немесе таныстарыңызда iPhone болған жағдайда, сіз соларды қалап тұрсыз. Ал сіздің, мысалы, универді бітіруге әлі 4 жыл бар деген сияқты, сіз тез соны қалағасын, сіз уже жұмыс істеңіз келеді. Жұмыс істеп, анау уже, в принципе,
ақша таба бастайсыз деген сияқты ғой. Және де оның қоғамға әсері қалай дегенде, менің ойымша бұндай жастардың болуы негізі абзал деп ойлаймын. Өйткені жастар олар жұмыс істей алуы керек, өйткені сол арқылы олар тәжірибе алады, және тәжірибе арқылы әрбір жұмыс арқылы олар қандай бір тәжірибе алады. Және ол ең бастысы бұл жерде олардың жаңағы өз оқуын және өз мақсатынан таймау деген сияқты. Өйткені егер ондай жағдайда яғни қоғам уже дағдарысқа ұшырайды деген сияқты. Сол жалпы. Бізде тағы осындай санаттар бар, нет тобын құрайтын. Ол бізде жасөспірімдер 15 жастан басталып 28 жасқа дейінгі. Оның ішінде қыз балалар. Егер де олар ерте ана болып жатса, немесе тағы осындай бір өмірлік жағдаяттарға ұшырағаннан кейін, олар көбінесе оқуды немесе білім алу мен жұмыс жасауды таңдамайды. Осы кезде осы проблеманы қалай шешуге болады сенің ойыңша? Менің ойымша бұл жерде мемлекет тарапынан жалпы, және де көбінесе ата-ана жағынан ол балаға деген дұрыс тәрбие беру, және де сол тәрбиені басқаларға нақыштау, яғни насихаттау деген сияқты. Өйткені егер біз қарасақ жалпылама басқа елдерге, яғни тіпті сол батыс елдеріне, оларда көбінесе половое воспитание деген сабақтар өткізіледі, және де олардың барлығы түсіндіріледі. Бірақ біздің қоғамда осы Қазақстан немесе тағы көптеген елдерде ол қатты нетілмейді, айтылмайды, және де ұят болып саналады, былай қарасақ. Және де ол қате тұжырым деп санаймын. Өйткені бұл жерде біз ойлау керекпіз баланың болашағын, және де оның ары қарай қалай өзін ұстай алуы, қалай дамуын ойлау керекпіз. Және де бұл жерде біз өзімізден ең басты істейтін нәрсеміз ол жаңағы әртүрлі стереотиптерден, жаңағы ұят деген бас тарту, және де дұрыс тәрбиені беру. Енді тағы бір топ бар, осы санатқа кіреді. Ол бізде қосалқы жұмыстарды қалайтындар, яғни олар еркін болғысы келеді, табыс табу кезінде. Олар белгілі бір адамға тәуелді болғысы келмейді. Мысалы бізде кәдімгі бар, мұғалімдер ол белгілі бір мемлекет орында жұмыс жасайды деген секілді. Осы нәрсені, жұмыстарды, ақша табу мәселелерін фрилансер арқылы немесе осындай бизнестер арқылы жүргізетін топтарда осы нет жасындағы топқа жатады екен. Сенің осыған көзқарасың, және олар дін болу дұрыс па, немесе олар қоғамға, бізге керісінше мемлекеттің дамуына тежеу жасай ма? Жоқ, мен ойымша ешқандай тежеу жасамау керек, және де жасау тіпті мүмкін емес. Өйткені бұндай жастар егер шынымен де фриланстық немесе тағы да сондай бір бизнестік жұмыс жасайтын болса, атқаратын болса, онда негізі бұл керемет деп ойлаймын. Өйткені жастардың сондайға талпынысы жалпы ақшаны жалпылама оймен, ақылмен табу дегенді, мен ойымша бұл шынымен бәрін қолынан келе бермейді. Және де бұл жаңағы осы нет жастардың қандай да бір жағынан ерекше және де уникалды тұрғыда ақылды әрі саналы болатынын көрсетеді деп ойлаймын. Енді тағы бір санат бар, ол денсаулық сақтау жағынан келеді. Мүмкіндіктері шектеулі адамдардың болашағы немесе жалпы олардың әрі қарай даму үшін қандай дүниелер жасалу керек, қандай бағдарламалар болу керек? Мүмкіндіктері шектеулі адамдарға ең бастысы ол көмек және де қайырымдылық нәрселердің көп болуы шарт деп ойлаймын. Өйткені тіпті мемлекет жағынан және де осы халықтың сондай нәрселерге талпынысы көбірек болса, меніңше олардың өмірлері де жақсы болады. Есірткіні, алкогольге тәуелділіктер болуы мүмкін, немесе тағы басқа осындай жағдайлар болады. Осындай жастар бізде өте көп. И олар осындай кішігірім социумды құрайды, который ешқандай пайда әкелмейді ешкімге, қоғамға да, в принципе. Оны жақсырақ жұмыс жасау үшін не жасауға болады? Қандай іс-әрекеттер жасалу керек? Шыны керек, бұл сала жағынан эксперт емеспін, енді бірақ өз ойымды айтып кетейін. Мен ойымша ең бастысы жаңағы жұмыс жасауды және де осындай адамдарға көмек жасауды тоқтатпау. Өйткені күндердің бір күнінде ол нәрсе бостан бос қалып қоймайды деп ойлаймын. Өйткені адамдар шынымен өзгере алады. Тіпті Абай атамыз айтқан ғой, кімде-кім басқа біреудің адамның өзгермеуі жайлы айтса, тілін кесіп берейін деп. Яғни адамдар кез келген уақытта өзгере алады, және де тіпті сол тәуелдіктерден өзін арылуы ол әбден мүмкін.
және де ең бастысы жаңағы солармен күресу және де сондай адамдарға көмек жасау деп ойлаймын. Бізде дебатта осы тақырып бойынша көптеген қарарлар бар. Сол қарарлардың бірін мен бүгінгі шығарылымға дайындадым. Біздің Қазақстан Республикамызда нет тобындағы жастар мәселесін шешуде белгілі бір бағыттар бар. Осы бағыттардан біз бас тартуымыз керекпіз. Яғни ол бағыттар жаңа ынталандырушы, сен өзің айтып кеткен принцип барлық сен кейсін, сол жаңағы қолдау, мотивация беру деген секілді. Осы нәрселерге қараған кезде біз көбірек жазалау шараларына басымдық беруіміз керек деген резолюция ойнатылыпты республикалық турнирда. Енді осы тақырыпты кішкене қамтып қарастырып көрсек. Егер үкімет тарапы болатын болсан, біз осы жерде жазалау шараларын жасауымыз керекпіз. Осыған басымдық беруіміз керекпіз. Осыған сен қандай идеялар айтатын едің? Неге жазалау керек? Жазалау жайлы айтсақ, онда ең басты айтатын нәрсе ол яғни қандай жаза түрін қолдану. Өйткені жазалар түрі әртүрлі, яғни үкімет қалай ашып береді деген сияқты. Негізі жаза түрлері көп қой. Мысалы түрмеге қамайсың ба, не знаю, жұмыс орындарына апарасың ба, тіпті там штраф дейді ғой, сондай нәрселерді төлетесің бе. Ең бастысы бұл жерде сол жазалау методтердің эффективті болуына сенімді болу деп ойлаймын. Өйткені егер олар эффективті болмаған жағдайда ешқандай өзгеріс болмайды деп ойлаймын. Сол және де егер жалпыма жазалау түрлерін айтуға болса, онда яғни идея болса, онда өзім ойым ол яғни адамдарды тәрбиелеу ұйымына апарып, егер ол жерде олар қандай бір өзгеріске ұшыраған жағдайда, яғни қандай бір уақыт аралығында оларды жаза түрінде, мен ойымша жаза түрінде оларды жаңағы айтады ғой, общественный жұмыстар дейді ғой, сондай жаққа апару, ол әбден олардың ойын өзгерту мүмкін деп ойлаймын. Бірақ ол да қатты емес, гарантия бермейді, бірақ соның өзінде қандай бір өзінің плюстер әкелуі мүмкін деп ойлаймын. Осы жазалау методы арқылы қандай бір жетістікке, яғни қандай бір неге нәтиже жететінін қарастыру бізді. Өйткені біз дұрыс не дұрыс еместі қарап жатқан жағдайда олар сол әлі күнге дейін деградацияға ұша береді, әлі күнге дейін олар өздерінің тәуелдігінен айыра алмай сол жүре береді деген сияқты, там прокрастинация жасап, немесе көптеген вообще дым істемей өзімен өздері жүре береді. Өйткені бұл жерде жазалау ол не сияқты ғой, толчок сияқты ғой. Адамдарға сіз қандай бір толчок бересіз, сол арқылы олар алдыға жылжи бастайды, сол арқылы ол қандай бір іс-әрекет жасай бастайды. Өйткені олсыз адам, яғни сыртқы фактордың әсерінен адам қандай бір іс-әрекет жасайды. Және осы орада ол ары қарай дамиды деген сияқты. Жастар, олар керісінше осы қоғамның қозғаушы күші болып табылатын, әрқашан дамуға ұмтылатын, әрқашанда лидер болуға ұмтылатын жастар бар. Енді осы екі жастар категориясын салыстырған кезде біз қоғамға қосып жатқан үлесі қаншалықты, және осындай жастар қатарында болу дұрыс па? Негізі дұрыс, өйткені белсенді және лидер адамдардың көп болуы ол қоғамға әрине де үлкен жақсы үлестерін әкеледі. Тіпті осы дебат адам ол жерде әрқашан дамиды және дами береді, және де қай салада болса да, бірақ даму үстінде болады, өмір босқа өткізбейді. Бұл жерде ең басты қарайтын нәрсе олардың, яғни қоғамға деген қандай бір үлестерін. Өйткені мысалы тіпті сол дебатерлердің көбісі, яғни олар өздерінің нелерінде, ойындарында, турнирлерде олар қандай бір мәселелерді талқылайды, қандай бір тақырыптарды талқылайды. Және де мен ойымша бұл жерде көптің ойлары, яғни олар жай айтып кетеді және кетіп қалатын еді, мәселелер әлі қалып қоятын сияқты. Бұл дұрыс емес. Өйткені олар айтқаннан кейін ол мәселе шынымен шешілмейді, бірақ ол айтылғаннан кейін ол жаңағы адамның санасында қалады, және де болашақта ол адамның қандай да бір үлкен бір адам шықса, яғни жетістікке жеткен, ол сол мәселелерді шешуге талпынады, ол сол мәселелерді шешуге қандай бір іс-әрекет жасайды. Міне осы жерде жаңағы дебатерлердің өзіндік ықпалы өте зор деп ойлаймын. Енді осы нет тобындағы жастар тақырыбын қорытындай келе бірнеше сұрақ тікелей саған байланысты. Бірінші сұрақ, сенде
ортаңда, қоршаған ортаңда осы категориядағы жастар бар ма? Ол бірінші сұрақ. Екінші, сенің өмірлік позицияң қандай, белсенділігің қандай, сен нет жасындағы категория өзіңді жатқызасың ба, жоқ әлде жатқызбайсың ба? Мен ортамда нет жастары бар деп айта аламын негізі. Өйткені шыны керек таныстарым өте көп, және де олардың арасында жаңағы сіз айтқан жаңағы 7 бағытта жүрген жаңағы нет жастарлардың көбісі бар. Өйткені жаңағы біреулері мысалы ешқандай іс-әрекет жасамайды, біреулері керісінше белсенді, қандай бір бизнестік, фриланстық жұмыс атқаратындар олар да бар. Қоғам, яғни ол әртүрлі болғасын, және адамдардың оның ішінде әртүрлі. Ал өзімнің жаңағы нет жастарына жатқызамын ба жатқызбаймын ба, негізі шыны керек мүмкін жатқызатын шығармын, бірақ менің ойымша ол мен шешпеу керек шығар. Сыртқы адамдардың ойлары дұрыс, өйткені сыртқы адамдардың ойларына қарай шығармын, өйткені олар мені бағалайды көбінесе, ал бағалау бойынша түсінесің қалай көретін. Соңғы сұрақ, осы подкаст шығарылымымызды аяқтайтын. Жаз айы қазір бізде 11-ші сыныптың түлектері, кейбір жерлерде 12-ші сынып түлектері мектеп бітіріп жатыр. Енді олар осы білім алу немесе жаңа дағдылар немесе жұмысқа тұру деген секілді оларда таңдаулар болып жатыр. Осы кезде оларға бірнеше кеңестер айтып кететін болсаң? Ешқашан жолдардан таймаңдар, мақсат қойып, сол мақсатқа талпыныңдар барынша, кез келген мақсат болса да. Өйткені біздің өміріміз біреу болғасын, оны барынша керемет, яғни бақытты өткізуге тырысыңдар. Әрбір моментті дейді ғой, сезініп, сол моментте өмір сүргендарына қуаныңдар деп айтқым келеді. Жақсы, рахмет Санжар мырза, осындай шығарылымда осы тақырыпта талқылауға келгеніңізге рахмет білдіреміз. Осымен шығарылымымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.